Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Құрметті бүгін ашық сабаққа қатысушы әріптестер. Бүгінгі ашық сабағымыздың тақырыбы қан жүйесіне әсер ететін дәрілер. Сабақты өткізуші Талғар жоғары медициналық колледжінің фармакология пәнінің оқытушысы Жазкен Дана Қуанышқызы. Біз сабақты бастамас бұрын, құрметті білім алушылар, өткен тақырыпты есімізге түсіріп жіберейік, қайталап жіберейік. Ол үшін тапсырма орындап жіберейік, иә? Өткен тақырып есімізде бар ғой, қандай тақырып еді? Миометрияға әсер ететін препараттар. Иә, миометрияға әсер ететін дәрілер деген тақырып болған. Тапсырма сіздерге топтарымен дәрілік препараттарын сәйкестендіру. Ручкаларыңызды алыңыздар да, топтарды бір-бірімен сәйкестендіріңіздер. Көрініп тұр ма тапсырма? Иә, көрініп. Иә, иә. Жақсы. Амина, өте жақсы. Гүлмира. Қате орындап қойды, иә? Құралай орындап жатыр, жақсы. Иә, басқаларымызға қосамыз. Арайлым. Аха. Утро стимуляторлар. Жақсы. Артық сызғандарын көрсетсеңдер. Жақсы. Құралай мен Арайлым барлығын орындап шықты. Барлық топтар бір-бірімен дұрыс сәйкестендірілді. Жақсы. Енді осы бұл жерде тек топтар мен дәрілік препараттар берілген. Енді осы дәрілік препараттарды жақсырақ есімізге түсіру үшін тағы да бір тапсырма орындап жүрейік. Ол тапсырма ұяшық таңдау тапсырмасы деп аталады. Көрініп тұр ма экран? Иә, көрдім. Да, ұяшықтар берілген. Осы ұяшықтардың бірін таңдаңыздар да, астында жасырынған сұраққа жауап бересіздер. Кім таңдайды сұрақ? Абай мен таңдайыншы, төртінші ұяшық. Эльвира. Эльвира, төртінші ұяшық. Жақсы. Сұрақты оқып жіберіңіз. 0,1% 1 мл синистрол ерітіндісін 10 ампулада босат. Бұлшық етке енгізу үшін рецепт шарты бойынша дұрыс жазылған рецепті тап. Бұл жерде екінші рецепте МФО деп жазылған, ол мисифиат дегенді білдіреді, яғни араластыр. Бұл жерде араластыратын екі препарат жоқ, сол себепті бірінші рецепт деп ойлаймын. Бірінші рецепт дұрыс деп ойлайсыз, дұрыс жауабын көріп жіберейік. Жақсы. Келесі ұяшықты кім таңдайды? Апай, мен таңдайын. Кім, Құралай? Аха. Иә. Екінші ұяшық. Екінші ұяшық. Сұрақты оқып жіберіңіз. Дәрілік препарат жайлы мәлімет беріңіз. Көрініп тұр ма? Энзапрост. Иә. Энзапрост F. Бұл дәрілік препарат ультрастимуляторлар тобының препараты және халықаралық патенттелген атауы Денапрост және дәрілік түрі инъекцияға арналған 5 мг 1 мл ерітінді және де құрамындағы белсенді зат 5 мг Денапрост. Бұл дегеніміз жатырдың ширылуына әсер ететін препараттар тобына жатады. Сонымен бірге жасушал аралық байланыстарды түзуге көмектеседі. Және де оның жатырдағы окситоцин препаратының пайда болуына және олардың санын артуына көмектеседі. Қолдануы өз бетінше бастау аяқталмаған түсік тастауларда, сонымен қатар ұрықтың жатырда өлулерінде, сонымен қатар қазір кездегі жүктілік кезіндегі ультрадыбыстардың алдын алуында көмектеседі. Сақталу шарты 15 градустан төмен температурада, балалар қол жетпейтін жерде сақталуы тиіс. Және де оны рецептпен босатылады. Жақсы. Дәрілік препарат жайлы мәліметті білдік. Өте жақсы. Келесі ұяшықты кім таңдайды? Төртінші, екінші ұяшықтар таңдалды. Мен таңдайын. Арай? Мен бірінші ұяшықты. Бірінші ұяшық. Сұрақты оқып жіберіңіз. Дәрілік препарат туралы мәлімет беріңіз. Окситоцин.
Акситоцин ол утеростимуляторлар тобына жататын дәрілік препарат болып табылады. Ол инъекция арналған 5 миллиграммдық ерітінді. Ол парентеральды жолменен күре тамырға және бұлшықетке байо тамызы енгізіледі. Ампулада ол ертінді түрінде шығарып отырады. Оның белсенді заты акситоцин болады. Жатырдың жиырлық қызметін жақсарту үшін, толғақты шақыру үшін пайдаланады бұл препаратты. Ол 2-15 градус температура аралығында сақталады. Балалардың қол жетпейтінше де және дәрілік препарат міндетті түрде рецептпен босатылады. Жақсы. Бұл дәрілік препарат жайында мәліметті білдік. Келес ұяшық. Бірінші, екінші, төртінші ұяшықтар таңда алып кетті. Апай, мен таңдасам болады ма? Амина, жақсы. Таңдай қой. Үшінші ұяшық таңдаймын. Үшінші ұяшық. Дәрілік препарат жайлы мәлімет беріңіз. Прогестерон дәрілік препараты токолитикалық дәрілік препараттарға жатады. Негізгі халықаралық патенттелмеген атауы прогестерон болып табылады. Бұл дәрілік препарат ампула кейінде шығарылады, 1 миллиграмм ампула кейінде күре тамырға және тері астына енгізіледі. Негізгі қолдану аясы аменореяда және де жүктілікті көтере алмаушылықта және де жатыр ішінде қан кету кезінде пайдаланылады. Негізгі сақтау шарасы 15-сесі градустан 25-сесі градусқа дейінгі аралықта сақтау керек, және бұларды балалардың қолы жетпейтін жерде сақтау керек. Және де ең басты ескертілетін шарт, бұл дәрілік препарат тек қана рецепт арқылы босатылады. Жақсы, өте жақсы. Және бұл гормоналды препарат екенін білгенбіз, е, алып өткен сұрақты. Кім қалды ұяшық таңдамаған? Бәріміз таңдап біттік па? Бізде 5-ші және 6-шы ұяшық қалды. Кім жауап береді? 6-шы ұяшықты таңдасам ба? Кім? Жібек па? 6-шы ұяшық. Жарайды. Дәрілік препарат туралы мәлімет беріңіз. Бұл өсімдік мың жапырақ шөбі, мың жапырақ көп жылдық шөптесін өсімдік болып табылады. Астра тұқымдасына кіреді. Және де бұл оның қолданылуы босанғаннан кейінгі кезеңдегі қан кетуді тоқтатады. Және де қолдануға болмайтын жағдай ол жүктілік кезінде. Қай топтық өзімді? Утеротониялық дәрілер тобына өсімдік текті препарат құрамына кіреді. Жақсы. Бізде 5-ші ұяшық қалды. Ашайын, кім утеротониялық препараттарды атаңыз. Жібек жауап бере ғой. Эрготамин, эрготал, эргометрин. Жақсы, өте жақсы. Және катамин хлориды деген синтетикалық препараты бар, иә? Өткен сабақ бойынша мәліметтер жақсы естеріңізде қалған секілді. Енді біз жаңа сабақты бастайық. Жаңа сабақты бастамас бұрын сергіту сәтін өткізіп жіберейік. Сергіту сәті, яғни әр сабақта жасап жүрміз ғой, бір-бірімізге тілек айтамыз. Тілектің ерекшелігі бүгінгі сабақта тек қана бір әріптен басталатын сөздермен тілек айтасыз. Мен сіздерге мысал келтіре кетейін. Бүгін бәрімізге бестік бұйырсын деген секілді. Кімнің ойына не келеді? Екі ауыз сөзбен болсын, біліңізге тілек айтыңыздар. Арай айта ғой. Бәріңізде бірдей байқуатты болыңыздар, бірақ байлық құмар болмаңыздар. Және де баршаңыз баладай бақытты болыңыздар. Және деген сөз қосылып кетті. Жарайды. Өте керемет. Мен айтсам болады ма? Бәрін жалғастырып жіберейін. Бақытты бақпақтың бағынан бағалайық. Жақсы, дәрілік өсімдікті қолдан жатыр. Мен айтамын. Кім? Елвира? Мен Елвира. Айтамын. Дәрі дәрмек денсаулықты дұрыстайды. Ой, өте жақсы. Сабаққа қатысты. Құралай, айтарыңыз бар ма? Саулықтың сәні салауатта. Жақсы. Енді осындай керемет көңіл күймен бүгінгі сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабағымыз, тақырыбымыз қан жүйесіне әсер ететін дәрілер. Көрініп тұр ма экран? Иә, көрініп тұр. Иә. Қан жүйесіне әсер ететін дәрілер
мақсатымыз қан жүйесіне әсер ететін дәрілер, қан ұйуына әсер ететін дәрілер, эритроциттер мен лейкоциттердің азаюында қолданылатын дәрілер, олардың қолдану аясы, жаңа мәселе, әсер ету механизмдерін үйрену, дәрілерді топ бойынша бөліп білу. Бірінші эритропоэзге әсер ететін дәрілерге тоқталамыз. Эритропоэз дегеніміз жілік кемігінде түзілетін эритроциттердің өнімі, яғни тікелей гемоглобинге әсер ететін қанның қызыл түйіршігі, сіздер өтіп кеткенсіздер оны. Эритропоэз стимуляторлары ол қаназдық ауруында қолданылады. Қаназдықтың өзі гипохромды қаназдық және гиперхромды қаназдық деп екіге бөлінеді. Гипохромды қаназдық ол темір тапшылықты қаназдық. Оны емдеу мақсатынан тағайындалады. Темір препараттарын, яғни темір тапшылықты қаназдықта, темір сіңірілуі бұзылған кезде, созылмалы қан кетуде және жүктілікте тағайындайды. Жаңа мәселелері олардың іш қату, қысу, лоқсу, тісте қара дақтың пайда болуы, әсіресе темір сульфатының препараттарында, қазір препараттарына тоқталамыз. Парентералды енгізген кезде күретамырдағы ауырсынулар, флебит, бет және мойын терісінің гиперемиясы, тахикардия, тыныс алудың бұзылуы, ауызға металл дәмінің келуі, арқа мен буынның ауырсынуы, аллергиялық реакциялар секілді жаңа мәселелері болады. Қолдануға болмайтын жағдайлары апластикалық және гемолитикалық. Жүректің созылмалы аурулары, қабыну аурулары және лейкоз ауруларында. Дәрілік препараттары, энтерал енгізуге арналған дәрілік препараттар және парентерал енгізуге арналған дәрілік препараттар деп жіктелген. Энтерал енгізуге арналған дәрілік препараттардың өзі әсер етуші затына қарай темір сульфатының препараттары, темір фурмаратының препараттары, темір лактатының және темір хлоридінің препараттары болады. Феррограду-мен, тардиферон, динатардиферон, сарбифер дурулис, активферин, ранферон, гемостимулин және тағы да басқа препараттары бар. Ал парентерал енгізуге арналған препараттар олар казмафер, феррумлек, феркавен, феркайл деген дәрілік препараттары. Энтерал және парентерал енгізу жолы деген таныс қой, білеміз ғой? Иә, апай. Аха, енді келесі осы дәрілік препараттар жайлы мәлімет, бұлар таблетка түрінде, шарбат түрінде, дыраже түрінде шығарылады. Сіздерге суретін көрсетіп тұрмыз, естеріңізде жақсырақ қалу үшін. Мысалға, активферин деген дәрілік препарат, капсула, шарбат және тамшы түрінде де шығарылатын дәрілік препарат екен. Сіздерін көріп отырмыз ғой. Феррумлек деген дәрілік препарат, бұл парентерал жолмен енгізілетін, ампулада шығарылатын дәрілік препарат, оның шарбат түрінде де дәрілік формасы кездеседі екен. Енді гиперхромды қаназдық, бұл витамин жетіспеушілігі пайда болатын қаназдықтың түрі. Оның өзінің екі түрі бар: перницеозды қаназдық және макроцитарлы қаназдық. Перницеозды қаназдық дегеніміз В12 витаминінің жетіспеушілігінен пайда болатын қаназдықтың түрі. Оның емдеу мақсатында В12 витаминін, яғни цианокобаламинді тағайындаймыз. Жаңа мәселелері аллергиялық реакциялар, тахикардия, жүрек тұсының ауырсынуы, қан ұйуының жоғарылауы және орталық жүйке жүйесіндегі қозудың жоғарылауы болуы мүмкін. Қолдануға болмайтын жағдайлары жіті тромбоэмболияда, эритремияда және эритроцитозда қолдануға болмайды. Дәрілік препараты әртүрлі пайыздық ерітінді түрінде шығарылады. Күретамырға бұлшықетке терасына енгізуге арналған. Ал макроцитарлы қаназдық дегеніміз фолий қышқылы жетіспеушіліктен пайда болатын қаназдық. Оны емдеу мақсатында фолий қышқылы негізіндегі дәрілік препараттарды, яғни В-С витамині негізіндегі дәрілік препараттарды тағайындаймыз. Олар көбінесе таблетка түрінде шығарылады және цианокобаламин, жаңағы В12 витаминмен бірге тағайындалады көбінесе. Дәріханадан босатылуы рецептпен. Осы макроцитарлық қаназдық кезінде эпоэтин альфа негізіндегі дәрілік препараттарды да тағайындауға болады. Мерцера, эпрекс деген дәрілік препараттар. Бұлардың қолданылуындағы ерекшеліктер: бұлар житспен байланысты анемиялар, қатерлі ісікпен байланысты анемиялар, ревматоидты артритпен байланысты анемиялар кезінде және шала туған балалардың анемиясы кезінде тағайындалады. Бұларды міндетті түрде рецептпен босату керексіздер дәріханадан. Келесі тақырыпшамыз лейкопоэзді күшейтетін дәрілер. Лейкопоэзді күшейтетін дәрілер жалпы нашар жазылатын жарақат болған кезде, ойық жара, күйік, сынық кезерінде, мүшелердің дистрофиялық процесі кезерінде ұлпаның регенерациясы, яғни қалыпқа келуін жақсарту үшін тағайындалатын дәрілік препараттар. Препараттары метилурацил, пентаксил деген дәрілік препараттар көрініп тұрсыздерге. Бұларды әртүрлі ісіктер кезінде қолдануға болмайды. Метилурацил препараты таблетка түрінде де, суппозиторий түрінде де, жақпамай түрінде де шығарылған. Ал пентаксил препараты таблетка түрінде шығарылады, дәріханадан босату рецептпен. Қосымша лейкопоэзді күшейтетін филграстим, молграмастим және пэкфилграстим деген дәрілік препараттар бар.
Бұл препараттардың қолдануының ерекшелігі, бұлар иммунитет төмендеуімен байланысты септикалық жағдайлар кезінде, жілік майын ауыстырып отырғызу кезіндегі лейкоциттердің төмендеуі кезінде, және жидісті кешен терапиясы кезінде осы дәрілік препараттар тағайындалады. Бұларды да дәріханадан тек рецептпен босатылуы тиіс. Келесі тақырыпшамыз гемостаз жүйесіне әсер ететін дәрілер. Гемостаз дегеннің өзі қан және тоқтау деген сөздерден шыққан. Тромб түзу және фибринолиз арасында тепе-теңдік бұзылған жағдайда қатты қан ағу немесе тромбоз пайда болуы мүмкін. Екі жағдайда да арнайы дәрілік препараттарды таңдау қажет болады. Біріншісіне тоқталатын болсақ, ол қан дәрілік препараттар. Этамзилат деген дәрілік препараты бар, кальций хлориді деген дәрілік препарат бар, кальций глюконаты деген дәрілік препараттар бар. Этамзилат негізінде дицинон деген дәрілік препарат кең қолданыстағы препараттың бірі. Бұлар әсер ету механизмі мысалға тамыр эндотелияларындағы түзілген простациклиндердің әсерін тежеп, тромбоциттердің агрегациясына кедергі жасау әсер ету механизмін көрсетеді. Кальций хлориді, кальций глюконаты деген дәрілік препараттардың ерекшелігі, оларды тек күре тамырға ғана енгізу керек. Бұл шүретке терасына енгізуге болмайды, тромбоэмболия пайда болуы мүмкін. Қолданылуы өкпеден, асқазан ішектен, мұрыннан, жатырдан қан кету кезінде қан тоқтату үшін қолданылады және геморрагиялық васкулитте тамыр өткізгіштігін төмендету мақсатында тағайындалатын дәрілік препарат. Дәріханадан босатылу рецептпен. Және осы қан ұйытатын тағы бір топ коагулянттар деп аталады. Бұның препараттары тромбин, фибриноген, желатин деген препараттар. Бұлар көбінесе тек жергілікті қолданылатын дәрілік препараттар ауруханаларда кездеседі. Дәріханада босатылу рецептпен. Яғни мысалға желатин препаратын арнайы губкаға немесе дәкеге сіңдіріп алып, қанап жатқан жерге қою арқылы қан тоқтату әсерін береді. Майда капиллярлардан және паренхематозды мүшелерден қан кету кезінде қанды тоқтату үшін қолданылады. Және қан тоқтататын тағы бір топ бұл өсімтектес дәрілік препараттар. Көбінесе бұлар профилактикалық мақсатта, яғни алдын алу мақсатында қолданылады. Бұны біз фармакогнозия пәнінен өтіп өткенбіз, естеріңізде бар шығар, жұмыршақ, қалақай, мыңжапырақ, айлан шөп, таран деген дәрілік препараттары бар. Және антифибриналитикалық дәрілер. Бұл дәрілік препараттар қанды тоқтату үшін қолданылады. Қан кетулер кезінде, хирургиялық операцияларда қан кетудің алдын алу үшін, қан құю кезіндегі қан кету кездерінде және фибриналитикалық дәрілердің мөлшерін асырған кезде қолданылатын дәрілік препараттар. Препараттары аминокапрон қышқылы, контрикал, әртүрлі әсер бірліктегі флаконда шығарылып, парентерал жолмен ағызға енгізілетін дәрілік препараттар. Тромбозға, эмболияға бейімділік кезінде бауыр қызметінің бұзылуында және жүктілікте қолдануға болмайды. Бұлардың барлығы қан ұйытатын дәрілер болған. Енді қан ұюына қарсы дәрілер. Бұл жерде ацетил салицил қышқылы деген препарат бар. Таныс препарат бар? Иә. Иә, аспирин деген атпен белгілі препарат, иә. Плавикс, яғни клопидрогел негізіндегі, ксантинол никотинат негізіндегі, дипиридамол негізіндегі дәрілік препараттар. Осы қан ұюына қарсы әсер көрсетеді. Бұлар жүректің ишемиялық ауруындағы тромб түзілудің алдын алу немесе емдеу үшін атеросклероздық зақымдалуында тамырлардың және күре тамырдың тромбозында қолданылатын препараттар. Геморрагиялық бұзылыстарда, жара ауруларында, жүктілік пен лактацияда қолдануға болмайды. Рецептпен босатылады міндетті түрде дәріханадан. Қан ұюына қарсы тағы да бір топ антикоагулянттар деп аталады. Бұның дәрілік препараттары гепарин және фраксипарин деген дәрілік препараттар. Бұл препараттар миокард инфарктінің емдеу мақсатында және гепарин және гепариноидтардың әртүрлі тромбоэмболия ауруларының алдын алу үшін қан құю кезіндегі қан ұюының алдын алу үшін қолданылады. Жаңа мәселелері әртүрлі қан кетулер пайда болуы мүмкін, гемартроздар, гематурия және аллергиялық реакциялар пайда болуы мүмкін. Қолдануға болмайтын жағдайлары қан кетуге бейімділік және тромбоцитопения, лейкоз, жүктіліктің алғашқы үш айында қолдануға болмайды. Фрактипарин препараты мысалға арнайы шприцте шығарылған, оны іштің төменгі бөлігіне, жүктіліктің астына салады, тері астына. Ал гепарин препараты күретамырға, бұлшықетке тері астына енгізілуге арналған дәрілік препарат. Дәріханадан босатылу рецептпен. Қан ұюын төмендететін тағы бір топ фибриналитикалық дәрілер деп аталады. Бұл топ жаңа түзілген тромбты ерітуге арналған дәрілік препараттар. Жіті эмболияда және тромб түзілуінің қаупінде қолданылады. Препараттары фибринолизин және стрептокиназа.
әртүрлі әсер бірліктегі флаконда шығарылған дәрілік препараттар натрий хлоридінің ерітіндісімен еріту арқылы ағзаға енгізіледі. Яғни сізге осы дәрілік препаратпен дәріханадан босатылу рецептпен, егер осы дәрілік препараттарға рецептпен келетін болса, міндетті түрде натрий хлоридін бірге босату керексіздер. Жаңа мәселелері әртүрлі аллергиялық реакциялар болуы мүмкін. Енді осы дәрілік препараттардың қосымша тағы да дәріханадан босатылу сақтау шарттарын көру үшін келесі слайдқа, видеоға назар аударсаңыздар. Жоғарыда слайдта көрсетіліп кеткендегідей, темірдің 2 валентті және 3 валентті препараттары. Бұл препараттар көбінесе дәрігердің тағайындауы бойынша дәрігердің рецептісімен босатылады дәріханада. Және бұларды тек жабық шкафтарда немесе күн көзі тікелей түспейтін полкаларда ғана сақтай аламыз. Сонымен қатар бұл фармацевтикалық группаға, топқа, яғни фолий қышқылынан тұратын препараттарда кіреді. Фолий қышқылын өздеріңіз білесіздер, қанның түзілуін және организмнің дамуына жақсы әсерін тигізетін препарат. Ал бұл жерде қан тамырлары арқылы салынатын темірдің препараттары венофер, космофер, феркаэль. Бұларда міндетті түрде жабық шкафтарда сақталуы керек. Бұл әдетте дәріханада Б12 деп айтамыз. Қанның түзілуі үшін өте қажетті препараттың бірі. Бұл да жабық шкафтарда және міндетті түрде дәрігердің рецептісімен босатылуы шарт. Енді бұл жерде метилурацил жаңа лейкопозды реттеп отыру үшін керек препараттар. Бұлар жаңағы жақпа май болғандықтан және суппозиторий болғандықтан олар міндетті түрде холодильникте сақталу керек 8-15 градус аралығындағы температурада. Қанды сұйылтуға арналған препараттар диперидамол, мысалы курантел, жай ацетилсалицил қышқылдары әртүрлі формада фирма өндірушілерге байланысты атаулары да саудалық атауларда әртүрлі кардиомагнил, тромбаз, тромбопол деген атаулармен жүреді және ривоксарбан, апексабан, клопидогрель бұлар да қанның сұйылуын және қандағы холестериннің деңгейін төмен түсіріп үнемі қанның ағзада бір келке таралуын қамтамасыз ететін препараттар. Бұл препараттарда міндетті түрде дәрігердің рецептісімен босатылуы керек. Сол себепті бұларда жабық шкафтарда сақталуы керек. Де, қанды сұйылтумен қатар қанды тоқтатуға, қан кету жағдайларында қанды тоқтатуға арналған препараттарда бар. Оларда міндетті түрде дәрігердің рецепт арқылы босатылады дәріханада және олар жабық шкафтарда сосын 25 градустан аспайтын комната температурасында сақталады. Осы қан жүйесіне әсер ететін барлық препараттардың барлығы рецептпен босатылатындықтан бұл рецепттерді біз әрқашан мынандай журналда тіркеп отырамыз. Сосын әрбір тіркелген рецепт бізде аптекада 3 ай немесе 1 жыл талып, 3 айдан кейін немесе 1 жылдан кейін жойылуға жіберіледі. Сабақ түсінікті болды ма бүгінгі? Түсінікті болса, бүгінгі сабақты бекіту мақсатында дәрілік препараттар жақсырақ есімізге сақтау мақсатында тапсырма орындап жіберейік. Экран көрініп тұр ма сіздерге? Қандай тапсырма берді бізге? Дәрілерді топтастыру. Топ бойынша топтастыр деген. Ручкаларыңызды алып көрсетсеңіздер де болады, немесе айтып отырсаңыздар да болады. Бірінші топтар берілген төбесінде, астында дәрілік препараттар берілген. Бірінші топ гипохромды қанат дәрілер. Кім есінде не? Тардиферон. Эльвира берілген. Тардиферон. Тардиферон. Перумек.
Ферумлек. Ранфирон, активферин, ранферон. Жақсы. Тағы да бар ма? Принолизин. Қандай? Келесіне өтерек апай. Фибринолизин. Фибринолизин дейді. Дұрыс бекен, Амина? Жоқ екен. Жақсы, келесі топқа өте берек. Қан иуын әсер ететін дәрілер. Яғни қан ұйытатын дәрілер. Қайсы естеріңізде қалды? Гепарин. Иә, трамбин. Гепарин дұрыс. Жоқ. Гепарин қанның иуына қарсы ол. Иә. Дәріге дәріге жазылды. Иә. Екінші препарат бар екен. Тағы? Қан иуына қарсы дәрілер. Аспирин. Аспирин, ацетил салицилық шықылы, жақсы. Эльвира да жетіп жатыр. Б12. Куранчо дебелеп жатыр. Витамин Б12. Б12 витамин дейді. Энакабаламин. Б12. Я уақыт өлтірме. Лейкоциттер. Лейкопоэзі. Метилурацил. Метилурацил. Фолий қышқылы дейді. Жоқ, фолий қышқылы жатпайды оған. Ол гиперхромды қан азықты. Жақсы, гиперхромды қан азықты. Жақсы, дұрыс екен. Витамин Б12. Витамин Б12 жатады бұған. Цана кабаламин жатады. Цана кабаламин жатады. Және? Б12. Б12 себебі атаулары бір. Тағы да бар ма? Жоқ, так, лейкоциттерге қарсы гепарин шығарады. Лейкоциттерге қайсы? Лейкоциттерге. Милгромастим. Молгромастим. Тағы? Иә. Интоксил. Не, интоксил. Интоксил. Сосын? Нейпаген. Нейпаген дәрілік препарат. Басқа дәрілік препараттарды қай топқа жатқызамыз? Қан иуына әсер ететін. Кальций хлориді. Көріп отырмыз ба? Контрикалды да белгілі. Контрикал. Аха. Иә. Транексам қышқылы. Қан иуына қарсы дәрілерге мінекей стрептазид. Фибринолиз. Дәрілік препараттар естеріңізде қалды ма? Иә. Иә, апай. Иә. Бүгінгі сабақ барлығы түсінікті болса, сабақты мен мынандай сөзбен аяқтағым келіп тұр. Дәрі шөптен шығады, дана көптен шығады. Яғни дәрілік препараттар жақсырақ естеріңізге сақтасаңыздар, сіздерден жақсы маман шығады деген келеді. Барлығы түсінікті болса, сіздерге үй тапсырмасы осы қан жүйесіне әсер ететін дәрілер тақырыбын оқып, препараттардың фармакокинетикасы мен фармакодинамикасын жазасыздар. Және Classroom платформасына тапсырма тіркеп қойдым, сол тапсырмаларды орындайсыздар. Ал бағалауды осы бүгінгі жалпы сабаққа қатысуларыңыз өте жақсы. Тапсырманы орындап тіркегеннен кейін сонымен қосып бағаларыңызды қоямын. Түсінікті ма? Түсінікті ма? Сабаққа кері байланыс жасап жіберсеңіздер. Ол үшін мен сіздерге қазір Zoom-ның чатына ссылка жіберемін. Сол ссылка бойынша кіріп, сұрақтарға жауап беріп жіберіңіздер. Барды ма ссылка? Иә, yeah. Келді. Сол ссылка бойынша кіріңіздер де. Мен көрсетіп қояйын сіздерге. Жауаптарыңыз жазып жіберіңіздер. Оқып тақтасында. Кір алдық па? Ой. Әртүрі жазаптың.
Жақсы. Сіздерге де рахмет. Жақсы. Келесі сұраққа жауап беріп жіберсеңіздер. Көрініп тұр ма? Жақсы, рахмет. Келесі сұраққа жауап беріп жіберсеңіздер енді. Қандай пайдасы тиді, соны жаза кетіңіздер. Өмірлік тәжірибеңізде иә керек болары сөзсіз, себебі болашақ фармацевтсіздер сіздер. Жақсы, көп-көп рахмет құрметті студенттер. Сұрақтарыңыз қалды ма бүгінгі сабақ бойынша? Жоқ, ешқандай сұрақ жоқ. Барлығы түсінікті. Жақсы, көп-көп рахмет. Барлығы түсінікті болса, құрметті студенттер, сіздер шыға берсеңіздер болады. Сұмнан. Сау болыңыз. Аха, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Сау болыңыздар, нақпашты. Сау болыңыз. Саматыстар ма, әріптестер? Бүгінгі ашық сабақ өткізген Дана Қуанышқызына өздеріңіздің пікірлеріңіз болса, айтып өтсеңіздер. Дана, өте тамаша сабағың, көп мәлімет алуға болады. Рахмет. Жас маман болсаң да өте сабақты жүйелі түрде жақсы өткіздің. Барлық сабақ өз мақсатына жетті деп ойлаймын. Менің өз пікірім. Рахмет. Рахмет. Дана Қуанышқызы, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Маған өте сабағыңыз ұнады. Бірақ менің бір сұрағым бар еді. Сабақты бекітуге қолданған қандай тақта ма, ол не, соны түсінбей қалдым мен. Ол клап деген интерактивті тақта. Оған арнайы регистрация жасайсыз. Егер қажет десеңіз, өзіңіздің неңізді, телефон номеріңіз немесе почтаңызды қалдырыңыз, сол бойынша сізге мәлімет беріп жіберейін. Чатқа жазайын болсын, чатқа телефонымды. Иә, чатқа жазайын. Айгүл апай, Айгүл апай, еркектен сіз ғой, иә? Еркектен тағы Эльмира Нұрқиясова отырды. Екеуіңіз кері байланыс жібересіздер ғой. Сәлеміз, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіздер, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі сабағыңыз мазмұнды жүйелі өтті. Көп рахмет. Рахмет. Сіздерге де рахмет қатысып, пікірлеріңізді қосып жатқандарыңызға. Ол әрбір сабақ берген оқытушыға өте жақсы. Аңызды мен үшін. Рахмет. Сіздер ана кері байланыс жасайсыздар ғой, сол кезде электронды почталарыңыз болса, болмаса сол электронды почтаға жіберейін жаңағы мәліметті. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқытушылар. Талғар медициналық колледж мекемесі, частный колледж. Дана апай, сабағыңыз өте жақсы өтті, өз мақсатына жетті деп ойлаймын. Менде фармакология пәні оқытушысымын, өте жақсы, маған ұнады сабағыңыз. Жүйелі, прям попали в цель и по времени, и по содержанию, и студенты молодцы. И ең біріншісі, ең маңызды нәрсе мына интерактивті тақта қолданғаныңыз өте керемет. Рахмет сізге. Сізге рахмет пікіріңізге. Кері байланыс жібересіз деп үміттенемін. Сәлеметсіз бе, Дана. Сіздің сабағыңыз өте жақсы өтті, ұнады. Мен өзім тоже медик болып істеймін. Сабағыңыз өте жақсы түсіндірілді, түсінікті болды. Сау болыңыз. Көп-көп рахмет. Мен Талдықорған қаласы бизнес құқық колледжінің медигі едім. Жаңа технология. Рахмет сізге. Өте әдемі өтті сабағыңыз, жақсы. Байланыс жіберіңіз.
Аха, жіберем. Аха, жіберем. Алла қаласа. Сау болыңыз. Сау болыңыздар, рахмет. Тағы да сұрақтарыңыз болса, пікірлеріңіз болса. Қайырлы күн, әріптестер. Дана Қуанышқызы, сіздің сабағыңыз өте керемет, жоғары деңгейде өтті. Бізге керекті көптеген ақпараттар болды. Не только студенттерге, біз өзімізге керекті көптеген ақпараттар алдым. Саған творчестволық табыс тілеймін. Өте жақсы, ұнады бізге. Рахмет. Рахмет, айылмасын. Онда пікір тілектеріңіз осымен бітсе, рахмет, қатысып қолдау көрсеткендеріңізге. Кері байланыстарыңызды күтеміз. Жақсы, сау болыңыздар. Рахмет, көп-көп. Сау болыңыз, рахмет. Сау болыңыздар. Құрметті әріптестер. Сау болыңыз.